Ал Жетісу облысында 4 ауыл табиғи газға қосылды. Қаратал ауданына қарасты Бастөбе, Достық, Қанабек және Жаңаталап елді мекендеріне 96 шақырым құбыр тартылды. 4 ауылда шамамен 6,5 мың тұрғын бар. Облыста мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында 33 елді мекенге көгілдір отын жеткізілді. Биыл тағы 30 ауылға табиғи газ тартылады. Ал 2025 жылдың соңына қарай халық саны 500 мыңнан асатын 126 елді мекенге көгілдір отын кіреді. Мұнан бөлек, бұл Талдықорған Үшарал газ магистралінің құрылысы басталмақ. Жоба іске асса, үш ауданның 66 ауылы табиғи газға қосылады. Қыстай көмір жағамыз, жазда мына газымызға чай қой үшін балон ал сатып аламыз. Сөйтіп өмір сүрдік қой енді. Енді мына табиғи газ келгенге қуанып отырмыз, қуанышымызды жеткізе алмай отырмыз. Рахмет.